Маған енді бұл жай ғана бір шимайшатпақ сурет сияқты. Сіз басқаша көзбен қарайсыз ғой, мен үшін маған бір үшінші кластың балалары салған сурет сияқты. Не айтады? Асығыс салған, бірақ сол анандай бір дайындықсыз салған суреттер көп нені ақпаратты береді негізінде. Балалардың суретінен байқасақ, балаларда жаңа айтып өткендей, назар өзіне аударту, жеткіліксіз. Және Бақытжанның суретін қарап отырмыз. Сосын мына жақта да басқа балалардың суретін көріп отырмыз. Кішкене өзінің ортасында бір қысым көргендері де бар секілді. Қысым көру және мүмкін отбасында да өзін жаңағы бір кішкене бір андай ата-ананың тәрбиесімен өзін қалауын жасай алмау деген секілді, иә? Енді бүгін сол тақырыпты қозғайық онда. Иә. Әңгімелесейік, сол туралы не ойлайды екен, ашыла ала ма екен бұл тақырыпқа. Не айтар екен, иә? Соны бақылап көресіз ғой өзіңіз. Иә. Эй, мені қара бұл тап, қара Шымкент, көшедегі жара бара бар, Я знал, что меня убьют, поэтому сделала выражение лица, типа, эй, мены ем дичь, пожалуйста. Я по сцену так сделаю. Так, короче, ладно. Пока. Голосование часет. Кым-кым делали, да? Мен нұрдаулет делаем. Тұратырнар, по кругу кесек. Жан сай бастасын. Мен ойымша, мафия, арай. Окей. Сау салын көзір. Нюшин. Не знаю. Интуиция подсказывает. Ладно, под конец свой индуизгер тела с ней сейчас. Нұрдаулет? Ердаулет маған қарсы шықты. На принципе өлтіру кім кепті. Шынандаш мені ше? Логика жақты. Если ше? Если? Қазір Нұрдаулет мафия болып шықпаса, мен өлтіре санды. Отвечаю, Нұрдаулет. Жо, екі мафия қалады. Бәрі ол мафия. 100% мафия. Мен мафия деп тұрсын ба? Бір мафия по-любому қалады, екі мафия болса. Қайырлы кеш, достар. Қайырлы кеш. Өтіп жатыр күндерім. Керемет. Жақсы. Жақсы ма барлығы? Иә, жақсы, барлығы, рахмет. Буллинг деген үлкен проблема бар. Біздің кезімізде де болған буллинг деген, бірақ оның атауы басқа болатын. Дедовщина дейтін, иә, мысалы, біздің кезімізде оны үлкендер жаңағы кішілерге әлімжеттік жасайтын деген сияқты. Шеттету болатын, сыныпта бір ерекше балалар болса, соны шеттету болатын. Бірақ буллинг деген атау осы кейіннен шықты оның барлығы. Сендер өздерің буллингпен қалай кездесіп жатсыңдар? Бар ма? Көріп жүрсіңдер ма? Бізде қазір осы буллинг деген нәрсе бар. Греф деген нәрсе кетіп қалды. Ну, мен сондай көрмедім, мысалы, кейбір жерде мүмкін бар. Бірақ не қалды? Менің басымнан өткен нәрсе дедовщина. Ана үлкен класқа бір нәрсе айтсаң, үлкен класстар келеді, сен ұрып тастайды, немесе сенің класыңда сондай, ну, ондай мен басымнан өткен нәрсе. Сен сыныбыңда мысалы неше оқушы? Қазіргі 36. Сол 36-ның ішінде бір ерекшелетін және оны барлығы жалпы топ бөліктейтін адам жоқ па? Бар. Қалай бөліктейсіңдер оны? Мен осы класқа енді осы жылы келгем, о уже болып қалғанда, бүйтіп шеттеліп қалған. Терпио деп. О біреумен төбелес қалды, одан кейін анасы мектепке келді да, болтысымен уже крест қойған ана адамды. Бірінші 90-да тағы әлі ақтай алмады да, өзі енді келген, о да новичок мен сияқты болды, бірақ ана жылы. Сөйтіп терпио деп ешкім онымен сөйлеспейді да, сөйлессе де бүйтіп тез-тез бүйтіп. Балалардан байқағанымыз буллингтің не екенін біледі. Буллингті басынан өткен өздерінің көзімен көрген соның бір соққысы бар екенін көріп тұрмыз. Сен сонда сұрақ қойсам болады ма саған? Сен сонда өзің соны терпила екен көріп жатырсың, осында проблем бар екенін, қасынан дос болайын, серіктес болайын деген сияқты сенде ой болмады ма ешқандай? Көмектесіп көрмедің ба? Сөйлесіп көрейін. Прям бүйтіп оған көмектесу деген ой менде шынымен айтайын болған жоқ, бірақ мен онымен сөйлескем. О, менімен сөйлескісі келмеді да, мен осы жерге барайық, қыдыруға шыға дегендей шығып жатты менімен. Уже аяқ тартып қалған да балдардың барлығынан. Осы сен бүйтесің, иә, сенім жоғалып. Лучше біреуді бола берсін да деп ойлайды. Ердәулет, мысалы енді жаңа тағы да айтып отырмыз ғой, ол буллинг деген жаңадан енген терминдер. Енді-енді қазақ қоғамы онымен енді-енді танысатыр, ол баяғыдан болса, ол құбылыс бар, бірақ атауы енді келіп жатыр. Сен таза қазақы ортада өстің. Таза қазақы буллинг деген қандай болады өзі?
Бар ма ондай? Ондай жоқ, ол барлық жерде бірдей. Дәл сол тема бағанадай. Екер, үлкендер келеді, кішкентайларға айтады. Осын-осын ертең кешін осынша ақша тауып қой дейді. Үйіндегілерге айтатын болсаң, қорқытады, үйтерем, бүйтерем, терпелі болып кетесің. Сондай нәрселер, да? Әсел, айта-қой, сөзін жалғасын. Ол бұрыннан бар деп айтысылайын деген. Не деген ұзақ сөйлеміз? Жоқ, кейбір кездерде дедовщина керек болуы да мүмкін. Өйткені дедовщинден мен анау жаманды айтқан жоқ, мұрып не істейтін. Қазір кейбір жерлерде система районда движениялар бар. Және олар керек. Кішкене керек. Анда емес, ұрып, тепкілеу дегенде, түсіндіретінде адамға, мұны нау старшы, старшыларды уважать ет, өз сөзіне жауап ұстап үйрен дегенде. Онда кезде керек. Өткен қаз, балалар өсет, ағалары жоқ, мысалы, үйде ешкім үйретпейді, адалары үшін бұндай дүйрене алып, жігіт болады. Әйір ондай болмаса, көбісі андайлық дейді сияқты. Қыз сияқты, чылауық, мұлауық. Яғни, КТЛ-дің системасы деген болады, сонда? КТЛ-дің системасы білмейді. Ол жерде әби деген түсінік бар. Яғни, әби деген ол жоғары класса оқитын сен аған деп айтуға болады. Олар бір-біріне негізі КТЛ-дің оқушылары өте кішіпейіл, бір-біріне мейірімді, да? Өте қатты жақсы көреді, тура туған бауырлар сияқты. Негізі маған осы мектептің айтын жалпы осы КТЛ-дің шы. Ол жерде қазір бұрынғыда дедовщина жоқ, ұрып, тепкілеп, соғу деген. Алайды, ондай болған және де кейбір менің достарым сол мектепте оқитын айтады. Қазір ондай енді бұрынғыдай жоқ, барлығы терпелі оқып өткен, таяқ жесе сразу заява жазып жібереді депші. Сонда мысалы, ұлдар айтыңдаршы, не істеу керек системаға кіру үшін? Мен мысалы, ешқашан ондай нәрсе басынан өтпеген, мен білмеймін қалай системаға кіру керек екен. Солардың айтқанынан шықпай жүру керек. Не айту мүмкін олар мысалы, не істе дейді сағы? Ақша алып кел, ананы ор, мынаны орла. Жұмсайды, барып келу керексің, ертеңге ішін, или бір апта уақыт берім, осынша ақша тауып қойу керексің. Мектепте мысалы, сонда жағдайлар болған кезде сұрттан көмек келема мысалы? Мектепте арнайы инспекторлар бар, психологтар бар, олар сол үшін айлық алады, сол үшін оларда сағаттар бар, оларда арнайы кабинеттер бар, оларға арнайы бағдарламалар жасалған, оларға мемлекеттен кәдімгідей уақыт бөлінет, ақша бөлінет деген сияқты. Көмек тиген кездері болды ма сендерге? Біздің мектепте сондай психологтар бар, және де олар өздері айтады, мысалы, көмек керек болып жатса, біреумен сөйлесу керек болып жатса, әрдайым біздің кабинетке келсеңіздер болады. Мен емес, мен білетін бір қыз сол психологқа барған болатын, содан кейін легче сталы. Бірақ негізінде сол қыз шынымен де басқаша болатын да, сол үшін ол көбісімен тіл табыса алмайтын, сол үшін шеттеніп қалатын. Бірақ сол психологпен сөйлескеннен кейін оған көмектесті. Сол сұрақ жаңағы, олар жұмыс істей алып жатыр ма? Сендерде болды ма мысалы, психологқа бардым, маған ол шын мәнінде көмектесті, немесе көмектеспеді деген мысал бар ма өздерінде? Мысалы, біздің мектепте тұр психолог болғанда, и оның кабинетте ол ешқашан тұрмаған. Кабинет ашық, либо жабық, бірақ ол ешқашан ол жерде отырмаған ол. Столовайда немесе вообще мектепте жоқ. Ол білмеймін то, что орында отырмай, ол біреуге көмектесер деп ойлаймын. Бала ол кішкентай, ол сол бір мәселеден шығу жолын білмегеннен кейін соның жолын іздейді. Ол әрине үлкен, орны толмас өкінішке алып келуі мүмкін. Психологтың арайымен толық келсем, мен үш рет бардым, мен ешқашан орында болған жоқ. Қанша рет бардым, ешқашан болған жоқ. Инспектор, мен түсінетін шығар, Алихан, Ердаулет, Бақытжан. Білмеймін, қанша төбелес көрім, бір ретте келген жоқ. Так, оны бізде Алихан да айтты. Нұрдаулетте ол басынан өткізген өз айтып отыр. Бірнеше рет, сондықтан да ол бар нәрсе, ол бұлай айтқанда әлі шешімі табылған жоқ. Балалар осы жағдайдан шығу жолын білмейді, байқасаңыз. Қалай шығу керек, не істеу керек, кім көмек береді? Психолог көмек береді, яғни психологқа сенбейді. Вот еще осы тестерге 20 минут передта там жүз вопрос болады. Жүз сұраққа, 20 минут. Вот 20 минут передта, и как раз сені прям торопить етеді. Тез сабақтың уақытында, и
мұғалімдер тұрып айтады, тез-тез болыңдар, мен сабақтың уақытын алмаңдар, как будто бы біз алып жатырмыз. А, яғни проблема психологқа арнайы уақыттың берілмеуінде ғой. Yeah, еще психолог өзі алгебра сабағына келіп алады да, өзінің тестін өткізеді, сосын асықтырады. 15-20 минут тез арада бітір. А неге солай істелінеді бізде? Бізде осындай мәселе бар екен, біз оны енді жақындаған анықтадық. Осы бойынша жұмыс жасалады деп ойлаймын. Көп деген буллингті көргем. И всегда мен сторонник болмай, соны тұрыс-тұрыс емес қылып шешуге тұрсам, всегда менде сондай болатын. Сыныпта бізде болатын ол нәрсе өте көп. Сразу барып үлкендерге айтамын мен. Ешкімге айтпай, там осылай-осылай болатыр, осыны шешіп көрсеңіздер деген сияқты қылып, жаман оймен емес. Сабақты жақсы оқығаным үшін, басқаларға қарағанда үлгерімі жақсырақ болғаным үшін, оларды сыныптарды бөліктеп, солай істеген, бөліктеп, оларды қарым-қатынасы, сыныптастарының қарым-қатынасы оларға деген өзгеріп, сондай жағдайлар болды. Және өздері айтқан оларға қиын болды, яғни. Мен ба? Иә. Оны саған кім айтты? Естіп отырмын, мен айтпаймын, анау айтты, анау айтты деп. Конкретно дұрыс емес нәрсе істеп жүрсің сен. Мен ба? Мен өзім білетін шығармын, көп сөйлеймін ба, аз сөйлеймін ба. А, мен сен тұйық сөйлеп айтқанда айтып отырсың ба? Иә, иә. Я как анес мен айттым, сен тұйықсың себебі, и не болды? И не үшін тұйықпын мен? Оны өзім білемін, өйткені мен өзім білемін, тұйық боламын ба, болмаймын ба, араласпай қойған жарай ма? Айтасың ба? Біреуге айтпай, конкретно бетіме келіп айт. Сен тұйықсың, айттым ба? Бетіме келіп айтамайсың ба? Қысып жүр. Е, неде? Жоқ, тоқташ, біз сөйлесейік. Сөйлесейік, араларында не болды? Не, как анес тұйықсың ал, не болды содан? Ей, тұйық болсаң, бетіме келіп айт, тұйықсың деп. Тұйықсың. Сен бірінші ар жақты айтын, ол некрасиво, көрдің ба? Ар жақты қойшы, алда некрасиво нәрсе дұрыс айтады. Сен бірінші келіп айтатын болсаң, сен бірінші келіп айтатын болсаң, біреуге емес, маған келіп айтуың керек. Сен екінші келіп айтып тұрсың, маған бірінші аяққа айтып, одан кейін маған айтып, бұл некрасиво сен конкретно. Тұйықсың ал, не болды? Қойса Әлихан болды. Е, бұда резонанс шықпа конкретно. Давай, сөйлесейік, тоқташ. Жүре. Жалпы меніңше проблема менталитетте, себебі оны тек оқушылар ғана емес, жалпы үлкен адам барлығы психолог профессиясын біздің мемлекетте, Қазақстанда былай жоғары қоймайды да, онымен санаспайды көбіне. Еще бізде сондай мышление, то что психологқа баруға стыдно болады. Псих болып кетесің. Жалпы буллингпен мен кездескем, бір 5-6 сыныпта остановкада бір өзімен 2-3 жас үлкен балалар кеп, не себепті екенін білмеймін, әйтеуір әңгіме айтқан болатын, сөйтіп ойнап тұрып менің ішінен бір ұрған. Ол кезде өзім асқазаным слабый тиіп кетті, сездім кәдімгідей ударды. И не істей аламын, олар үлкен, екеу, мен кішкентайым жалғыз, содан кейін отырып жыладым. Но спустя время, конечно, все это прошло. И мен өзім бар психологқа жалғыз сеткен жоқпын. Бірақ мен мектебімде Тараз қаласында 45-ші гимназияда психолог кеп өзі сұраған болатын. Жалпы барлығынан сұрайды. Вот, қандай проблемаларым бар, и буллингпен кездестіңдер ма деп. И мен өзім проблемам жайлы айтқан болатын. Сөйтіп біраз уақыт өте келе ол балалар кеп менен кешірім сұрады. Яғни бұл системаның бар екенін жайлы айтады және де оның көмегі тиіп жатыр. Психологтар жоқ емес, бар, өздерінің жұмысын атқарып отыр. Яғни буллингтан өтуге болады ғой сонда. Демек, психологтың көмегімен де, мектептік көмегімен де жаңағы, ұстаздармен шешуге болады екен. Қазір барлығы заңды түрде. Арасында біреу сені ұрып жатса, оны сен заявление жазасың, оның үстінен іс қозғалады. Бұрында ондай болмаған да. Біреуден таяқ жеп бүйтіп өссе, ол не болып кете салмайды ғой. Понятиясы мықты болып кете салмайды ғой. Дұрыс жолмен үйренген дұрыс деп ойлаймын барлығы. Түсіріп отырсың. Нұрдәулет, звондаватыр. Әлі, иә. Кім? Ұйықтаватқан адам. Е, даланы. Тұра кеттік қой. Мысалы, мықты балаға онша көп тиіспейді. Ал андай ерекше балаға өз үшін тұрып бере алмайтын, бірдеме істесе ештеңке айта алмайтын балаға тиіседі. Чисто, күшке қарайды ғой. Сөйлеуінен байқалады. Сөйлеуінен. Мен не уверенен бөтен нәрсені. Бір признакпен қарайды, әлсіздік. Әлсіздік тек қана денелікпен емес. Бәрібір үлкен жігіт, бәрібір әлсіз бе сөйлесек көрінеді ғой. Өзімен өзі момын болады адамдар. Тиісе береді. Әлсіздікті көрсе сразу бит. Нападать етеді. Шакал сияқты. Біздің сыныпта сондай бір отличник бала болған.
бәрі сөйтіп оған тиісе беретін, өйткен оның характері момын болған. Жақсы, онда Айсел, сенің жағдайыңда сен қалай өзіңе рұқсат бердің оны жасауға өзіңе? Бізде жаңағыдай ұрып соғу, әлім жеттік жасау барды, бірақ жаңағыдай мазаққа ұшырату бар ма? Менің ойымша бізде бар, бірақ сәл андай в мягкой форме. Yeah, өйткені сұнта бөлетін қатты қыздар, которые сондай элитны, и және онша емес болады да, соларды бөліп ұстайды, и олар бір-бірімен сөйлеспейді. Мен өз басымнан сондай өткем. Негізі өте неприятный чувство. Даже өзің денесін дұрыс емес деп санайсың да, и басқаларға как-то оларды слушать етіп, өзіңді вообще слушать етпейсің. Буллинг деген сондай қыздарға, которые там әдемі емес киінеді, сосын там заттары старый болып жүреді там, или ауылдан келген бірақ. Иә, который боянбайды, сондайларға тиісетін қатты. Боянбайды, иә, балармен жүрмейді сондай. Әлеуметтік статусына байланысты. Зависит. Өз басынан өткен десе. Жоқ, бірақ ол менің әдемілігімнен емес, просто бүкіл сыныпта көздері қоңыр, менде жасыл болғандықтан сондай болды, шеттеткен. Даже из-за этого. Өзінің жасыл болғаны үшін ғана бөліктеді, буллинг болды. Иә, тек қана сол үшін. Сонда сенің көзің көк. Сенің көзің неге жасыл деді ма? Жоқ, просто мен ешкім сөйлеспей қойды, тек қана сол үшін. Мүмкін сен өзің тіл таба алмаған шығарсың, сөзіне жауап бермеген шығарсың мүмкін. Олай емес па? Олар маған қызықшылық танытпағаннан кейін мен де оларға танытқан жоқпын. Мен ойладым, оданша мен жалғыз боламын, чем лицемерлермен бірге боламын. Как будто бы Айсел өзі контактқа бармады да, и олар оған тоже. Ол айтты ғой, типа, олар маған қызықшылық танытпады, мен де оларға қызықшылық танытпадым. Бірақ балалар класта ол новенький келгенде өзі уже класс болып жүрді да, и новенький келгенде как-то оларға все равно болып тұр. И менің ойымша новенькілер өзі қызықшылық таныту керек, сосын оларға танытады. Енді 30 адамның ішінде біреу табылатын шығар, сенімен сөйлескісі келген. Болмайды ғой, барық 30 адам сенімен сөйлескісі келгенде. Тағы бар жел кластар бар. Өзі шеттеліп қалды. Ну, оған көмектестеген, одан кейін, болды, мен ешкім сөйлескісі келмейді деп жабу қылып полностью. Не ондай қатын сияқты бастарынан да, кірсеңдер шаяққа конкретно. Кір отыр. В общем, еркексіңдер ма, еркекше шешесіңдер. Удушайшы. Мойнынан алса, ей! Абайла, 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 компьютер. Ал қызу бассал, давайте. Не, болып тұр, негізі. Күрескі кішке самай қалды. Болай, күрес, күрес. Ей, сасай кішке кішке. Мен қолым бос ұстап тұрым. Болды осымен, шештік па кім екен? Енді, мысалы, ата-аналарыңа байланысты. Көп жағдайда, жаңа айтып отырмыз, терпила деген атақ қашан жабыс қалады? Біреу келсе. Біреу үйден келсе. Менің балама неге тисесіңдер? Деп келсе. Ал жалпы ата-анаға осы мәселені айту дұрыс па, айтпау дұрыс па? Немесе айтқанда қалай айту керек ата-анаға? Менің ойымша, анаға оныншы айту, бірам серьезный нәрсе болса керек емес, уайындап шығады, одан кейін барады, по-любому барады. Өз шеше алмайтын болса, өзінің күші жетпейтін болса, достарының күші жетпейтін болса, ол ата-анасын айту керек, мамасын айту керек. Енді 21-ші ғасырдағы ең үлкен, жаңа айттым ғой, ең басында сөздің буллингтің құралдары өзгерді, яғни әлеуметтік желі пайда бола бастағаны. Сендер әлеуметтік желімен қатарсыңдар, мысалы, 2007-2008-ден бастап нағыз бір интернет кіріп, Қазақстанға кәдімгідей әр үйде интернет желісі болатындай, әркімнің қолында бір-бір телефон болатындай жағдайға жеткен кезде, шын мәнінде буллинг күшейе түсті. Бір әдемі суретін салса, оны мемге айналдырып жіберу, немесе сыртынан видеоға түсіріп бір ыңғайсыз жағдайда, соны таратып жіберу, сондай жағдайлар болды ма? Қай мектеп екен айтпай қойын, біздің қалада осындай нәрсе болған, яғни белгілі бір қыздың нюдс істеді ғой, жаланаш суретін алып, мектептің бір группасына салып жіберген болатын. Содан кейін ол мәселе кәдімгідей көтеріліп, ол қыздың ата-анасы білді, оны мектеп білді, бүкіл оқушылар
сонымен қатар бүкіл қала білді деуге болады, себебі Тараз үлкен емес. Ол негізі менше өте үлкен ментальный бір жарақат себебі кибербуллинг. Кибербуллинг, да. Өте ұят қой негізі ол қызға. Ол оны басқалар көргеннен кейін, тем более мүмкін көшеге шығуға енді ұялатын болған шығар ол адам. Осыдан кейін бір уголовное дело возбудилось, и все привело к тому, что все ужесточили именно в этой школе, в стране, в общем, в городе. Менде тура соған ұқсайтын история бар. Менің жақын подругам бар, да, сол байқамай сторисқа сондай бір видео салып қойды, да, негізі ол оны өзі үшін түсірген, да, сохранитьтің орнына опубликовать-ты бас қойды. Содан кейін оны әртүрлі платформаларға жібере бастады адамдар. Двач сияқты сондай өңкей мемдар жасайтын платформаларға. Ол қызға ең басында көп депрессияға түскені болды. Кибербуллинг адамға ешқандай физически увечья әкелмегенмен, психологиялық тұрғыда өте меніңше ауыр тию мүмкін. Шыны керек, мен ешқашан өзім кибербуллингтің құрбанды болмаппын. Себебі барлығын оңай қабылдаймын да. Негативні комменттерді, негативні ойларды. И, в общем, маған ол ешқандай жүрегінде ауыр сезім тудырбайды. Может, бүгін қаласың? Біз мафия ойлаймыз деп ойладық. Бүгін ба? Да, барлығымыз бірге. Мен қалайын, кешіріңдер. Знаешь, такое ощущение было, как будто бізбен қалғың келмейді. Барлықтарын отговаривать етей бересіне, просто маған ата-анам рұқсат бермейді. И сендер жаман ойламаңдар олай? Ондай ойым жоқ. Наоборот, сендермен қалғым келеді. С утра до вечера сендермен болған қызық қой, маған просто ата-анам рұқсат бермейді конкретно маған. Тогда ертең пораньше приходите? Я сендер азында ерте тұрыңдар да, маған, короче, дайындалып отырсыңдар, іш келуіме сендерге жазып қояйын. Сендер дайындалып отырыңдар. Сол кезде жалғастырайық. Сразу ойлаймыз. Осы жерде әкешімнің кішкене не болып қалды менде, түсініспеушілік болып қалды. Әкем де бар, ағам да бар, қарсы болды. Шымкентте тұрасың, мынау тұлпар тек тұрған жер, барып келіп жүресің деді маған. Өзіміз апарып, алып келіп жүреміз керек болса деді. Бірақ менің ойымша бәрі де мен көп нәрсені қалып кетіп жатырмын. Бірақ Алихан кеше балалар айтып жатыр, ана сен кеше қалай кеттің, андай танағайда атмосфера өзгеріп кетті, позитив жоқ деп көреді, сондай болып кетті да. Сен жоқтың білінеді екен кәдімгідей деп маған айтып жатыр. Мысалы, буллингқа ұшыраған адамды қалай ажыратуға болады? Мысалы, күнде оқып жүр ол бала, араларыңда 36 баланың ішінде, 25 баланың ішінде, 30 баланың ішінде оқып жүр ол бала. Аяқ астынан ол буллингке ұшырап қалды. Ол сыныптың ішінде жоқ, аулада жоқ, үйірмеге бар жүрген жеріне ол буллингқа ұшырады. Біз ол баланы қалай тануымыз керек? Оп-оңай. Қалай? Басқа балалардан еске алады. Даже көбінесе мұғалімдер өздері көреді, қай бала буллингқа ұшыраған, қай бала ұшырамаған. Байқалады, ол буллинг жабылып қалады. Және де өзінде сенімсіз болса, ол сенің қарым қатынасы пайда болса, барлығына береді оның басқаға. Мұғалімдер біреу затесіз отырады. Бірақ ештеңе жасамайды. Менде өзімде случай болған, мен бір баламен тірес қалам. Осы менің сыныптастарымның, ну, өзімен жеті олам, жетілер тұстайтын бала. Біз Нарол университетте коридорда тірес қалдық, анда деген үш физруктар тұрды. Біздерге бет қарап тұрды, че там не олады, төбелесесіңдер ма дегендей. Тірестік, разошлись, аналар ештеңке істемеді. И көбінесе сондай кездерде өздеріне түсінуге болады мұғалімдер, басқа балалардың сөйлегендеріне. Өйткені біз өзіміз осы обществода бармыз ғой, буллинг болған, и сол кезде түсіне аламыз. И ол баланың түріне қарап, ол өзі ренжіп жүреді, өзіне кір кетеді, сондай сондай. Так что оңай по идее түсінуге, менің ойымша. Буллингқа ұшырайтын балалар еще андай ғой, енді сабаққа келеді, соңғы партада отыра ма, отырмай ма, қақта, қай жақта болса орын, сабағын істейді, бірдеңке сөйлесең, а мен күтім керек еді деп өзімен өзі, короче, өзінің на своей волне, өз әлемінде депрессияда жүремін. Иә, сондай сақтай болып көрінеді. Қалай көмек беруіміз керек, осыны айтайықшы. Бірнеше адам болып көмектесу керек сразу. Поддержка беру керек деп ойлаймын. Мысалға ол адам буллингке түсті. Енді ол қалай шығу керек одан? Менің ойымша менен ошибка болған, вот мен бірнеше рет достарыма көмектесе алмадым. Қазір мен олмен общение ұстамаймын. Ата-анасына айту керек еді. Менің ойымша сразу алло, мен осының одноклассникімін, досымын, үйірмесімін, оның проблемасы бар деп ата-анаға сразу. Айтпағаныңа ренжіп өкінесің? Айтпағаныма өкінемін қазір. Сан достар келген кезде олардың қол көмегін алатын едім мен, не сен? Менде де бір моменттер өмірінде болған, маған отбасы, достарым көмектескен. Сол үшін мен ешқандай бір депрессия, буллингке ұшырамаған үлкен қол көмек келген кезде мен оны алдым. Басқа адамдардың барлығының көңіліне қарап,
өзің кезегіңді күтіп, қолыңды көтеріп сабақ айтсам бола ма деген секілді, мен сөйлесем бола ма деп, басқадан ренжіту алмауды ойлап тұрасың да, сосын бірақ ойыңды айтқанда терең айтасың, кәдімгідей түсініп айтасың, сенің жаңағы ойларыңда айтқан сөздерінде өте салмақты. Маған ұнайды. Негізінде үлкен адам секілді сөйлесің кәдімгідей. Үлкен мәселелерде проблемаларды дұрыс шешімін білесің, зерттеп жаңағы өзіңнің ойыңды айтасың. Мен сенің неңе мына тұлғалық тип деп айтамыз ғой енді психологияда, тип тұлғалығыңда сені как идеалист ретінде көремін. Идеалист дейді, ол деген мысалы кез келген нәрсенің идеалды болғанын қалаймыз. Бәрі дұрыс болу керек сенің ойыңша. Дәл қазіргі уақытта осы сәтте, орысша айтқанда здесь и сейчас. Егер біз қазір осы сәтте бәрін дұрыс жасайтын болсақ, онда ертең соның жақсы жемісін көруімізге болады. Иә, шынымен де солай. Иә, мен сені солай деп ойлап тұрмын. Иә. Өзің анализ жасай аласың. Мысалға жаңағы айтып өткендей, тыңдайсың, байқайсың, өзіңе өлшеп көресің, бұл дұрыс па, дұрыс емес па. Сосын барып шешім қабылдайсың. Иә, өйткені көптеген балалар айтады, эмоцияда болып, тез-тез айтып кетеді, сосын уже когда өздері думать етіп, сезінеді то, что айтқаны кішкене дұрыс емес болды. Эмоциямен айтып қойды. Кішкене өзіне уақыт беріп, кішкене ойланып, сосын айтуға болады деп ойлаймын. Міне, дұрыс айтасың. Баланың жаңағы шашты қызылға бояуы, көкке бояуы, өзгеше киінуі, топтың ішінен өзгеруі, бұл да баланың ішкі жан дүниесіндегі бір алаңдаушылық. Мысалға буллингке түсіп қалдың сен. Енді сен өзімен шығу үшін не істеуің керек? Мен өзіме жақын адамдармен, жақын достарыммен бірінші бөлісемін. Олардан көмек сұраймын, я поддержка сұраймын. Және де егер ол көмектесе алса, болды сол. Еще сол буллингке зацикливаться етпеге. Ойламауға? Да. А кешінде жансаяға қарама-қарсы пікір. Мен өйткені егер де буллингқа түсіп қалсам, басқа адамға рассчитывать етпей, өзім-өзіме көмектесетін едім. Не, ол рассчитывать емес, просто айтуға, чтоб поддержка алуға. Ешкімнен көмек күтпейсің, өзің шығуың керек. Мен де солай ойлаймын. Бірақ ол дұрыс емес сияқты. Бірақ ол барлығы олай өзі шыға алмайды. Бірақ бұл менің тек қана өзімнің шешімім, мен ойымша, әр адамда. Барлық 35 оқушы сенен қарсы шықпайды ғой. Просто бірнеше оқушы қалғандардың бәрін бүйтіп анау ағаш сияқты. Ортаға кіру керек, топ болады ғой бұл топ, жекеленіп жүрмеу керек. Топқа кіру керек, достасу керек, проблемасын ашық айту керек, менде осындай болды, сіздерде болып жатыр ма ондай нәрсе? Мысалға ана топтың арғы сыныптың баласы болмаса, арғы мектептің балалары келіп, маған осылай деп жатыр, қысым көрсетіп жатыр, мүмкін сендерде де бар шығар. Ол айтады, иә, менде де бар, үшінші сайты мүмкін, иә, менде де анау 5-ші сыныптағы бала, 7-ші сыныптағы баладан естім, оларды да бар екен. Неге? Деген секілді. Бірақ оның әрғайсында болуы мүмкін, бірақ бір несі, мәселе, бұл жерде проблема айтпайды көпшілігінде, үндемей қалады. Ол менің ғана жалғыз басымдағы ғана проблема деп ойлайды да, ол болып жатыр, менің басымда ғана өтіп жатыр деп. Шын мәнінде егер шын ашып ортаға айтатын болса, ол именно сол қысым көріп жүрген балалар көп болып шығады. Сонда осыған внимание уделять ету керек, иә? Обществоның вниманиясын осы проблемаға келтіру керек. Иә. Сол кезде басқа да адамдар шығады, проблемалар бар. И қосылып, соны шешу керек дейсіз, иә? Формула сондай в итоге. Иә. А, все, түсінікті. Жақсы. Дегенмен, кез келген проблеманы айтсақ қана шешілетін сияқты, иә? Менде проблема бар деп өзің үйшіктің ішінде отыра бергеннен ортаға салған жақсы. Ендеше, бағана бір ойын туралы ақылдасқан сияқты едік екеуміз. Осы буллингке байланысты, осы тақырыпқа байланысты, сол ойынды іске асырсақ. Иә, жақсы бір ойын болды. Ол әрбіріміздің ішіміздегі бір өзімізге жағымсыз, бірақ соны біз жеңе алмай, содан арыла алмай жүрген бір қасиеттеріміз болуы мүмкін. Мысалға, менің ішкі буллингке алып келеді ғой, менің бір ішкі сондай бір жағымсыз мінезім бар. Ол, мысалға, енжарлық. Бізге не ұнамайды, өз бойларыңда мүмкін қоғамда бір нәрсе ұнамайтын шығар. Осы буллинг, менің достарымда буллинг болмаса екен деп тілейтін шығарсыңдар. Так, бәрі болды ма? Тағы да. Бәрі. Үлкенірек қағаз керексе, жақсы жану үшін. Арайлымға екі парақ. Жанындағыларды. Да, сбоку они не горят. Ауылда баня жақпағасың, ой? Бүгінгі әңгімелеріңе көп рахмет. Көп нәрсені енді
біз тағы да шетін жағалап кеткен сияқтымыз көп нәрсен. Бұл буллинг деген негізі қоғамның үлкен жарасы. Дегенмен өздеріңнің шамаларың келгенше, білімдерің, тәжірибелерің жеткенше айтуға тырыстық. Содан көптеген біздің көрермендеріміз өздеріне ой түйеді деп ойлаймын. Буллингке ұшырап жүрсеңіздер, ең басты нәрсе оны бөлісетін адамдарыңыздың болуы. Ол сіздің досыңыз болуы мүмкін, ол сіздің көршіңіз болуы мүмкін, мүмкін сүйікті ұстазыңыз болуы мүмкін, мүмкін ата-анаңыз болуы мүмкін. Әйтеуір біреуден көмек келуі керек. Жалғыз болмаңыздар, жалғыз қалмаңыздар, айтыңыздар, бөлісіңіздер, көмектесуге мүмкіндік беріңіздер. Қайырлы түн баршаларыңызға. Рахмет. Рахмет сіздерге.